адамның өз ақиғаты бар, армысыздар. Қастарлаққа ток-шоуының тұрақты көрермендері. Мал қонсын іздейді, ер туысын іздейді деген қазақта жақсы сөз бар. Айтқандай-ақ, осы аптада біздің редакциямызға Медет есімді жігіт хабарласып, 32 жылдан бері Асқар Тауы әкесін көрмегенін айтты. Ағайын жұрт, бұл фәниде ол жоқ десе де, Медет өзінің жарқын үмітін үзбейді. Әкемді қатты сағындым, шын айтқанда. Мен қанша іздедім, қанша іздедім осы уақытқа дейін, қанша жыладым. Медет Сәкенов бүгін Астарлақ қаттың студиясына арнайы келіп отыр. Сәлеметсіз бе, Медет? Отырыңыз. Бәрі халқа рахмет. Рахмет өзіңе де келгеніңе. Сонымен қазірғаны түсінгенімізде, сен 32 жылдан бері өзіңнің туған әкең... 30 жыл бұрын. 30 жыл. Дұрыс, дұрыс айтыңыздар. 30 жыл бұрын. 30 жыл бұрын. Қазір жасым қанша да сонда? Мен жасым 33-ке толады. Демек, үш жасында... Үш жасында мен кетіп қағам Алматыдан. Медет, әкеңді қалай жоғалтып алып отырсың? Мен әкемді, мен сізге не айтайын? Міне, бүкіл студия, шын айтқанда, менің... Жылайым ба, білеме? Менде өзіңді қолыңа алып, мен түсінем. Не болды әкеңе, айт берші? Қалай жоғалтып алып? Өзімдерім. Потому что әкем менің... Анамды алдап кеткен, алдап кетті. Оның, оказывается, бірінші әйелі бар екен. Егер алдап кеткен болса, оның саған не керегі бар әкемнің қазір? Маған керек әкем. Потому что мен әкем үшін, мен все-таки ұл баламын ғой. Түсініңіздерші, ұл баламын. Ұл бала деген әкесін іздейді. Анаң әкең туралы саған не дейді? Не дейді әкем туралы? Әкем туралы айтқаны, сол баяғы сол бірге мен алданып қалдым, сондай болдым. Енді не істейм мен енді? Ең басы тірі дей ме? Тірі, Құдайға шүкір дейді, бірақ білмеймін. Самат деген ағам мен өтірік айтты оман. Сонда не дейді саған? Өліп қалды деді. Өліп қалды деді. 2015 жыл өліп қалды деді. Сонда үш жыл бойы сен әкем... Сонша деген іздедім ғой, сонша төрт жыл бойы іздедім, өлмеді дедім, өлмеді. Мен сенбейім дедім оған, сенбейім дедім, сенбейім. Өліп қаса да сенбейім дедім. Түсінікті, Медет, қазір сарапшылардан сұрайықшы. Қалай ойлайсыздар, біздің қағамда осындай індет қазіргі таңда қалыптасты деп айтсақ та болады. Кей жағдайда әкелері өзінің туған балаларын тастап, басқа отбасыға, басқа елге кетіп жатады. Мәке, сіздің іздеп жатқан мақсатыңыз, мүддеңіз не сонда? Мен әкемді көру. Менің мақсатым әкемді көру. Тас түскен жеріне ауыр дейтті. Болды. Басқашын әсі керек емес. Тас түскен жеріне ауыр дейтті жалпы. Басынан өткен адам ғана түсінеді біз. Я, басынан көрген. Вот именно любой адам. Күшті болып деп ойламаң жен. Дегенменен қарап отырсаңыз, азғантай сабырмен қабылдаған дұрыс. Сіздің мақсатыңыз сол әкем табу мақсатында келіп отырсыз. Я, табу бір құрсақтан шыққан бауырыңызды алмасты деп жатсыз. Мысалда балаға қазір. Өйтіп керек емес. Сіз іздеп келдіңіз бе әкеңізді? Үш бауыр. Мен саған айтам. Үш бауыр. Қазір менде сабырлықтан, сабырлықтан. Адамдығың бар ма бойыңда? Менде Құдайға шүкір адамгершілігім мынандай. Мен әкемді сонша жылдан бері іздеп отырмын. Сонша жылдан бері. 30 жыл іздедім, жаңа 4 жыл іздедім. 3 рет телефон соқтым. Қалай сөйлеп отырсың сен? Мен кішкентай кезімде. Сен мені перебивать етпе. 3 жыл, 3 жасымда мені шешем алып кетті. Сен тыңда. 3 жасымда мен шешем алып кетті. Шымкентке. Потому что мен шешем, анам, менің анам, Алтай Арғынның қызы, Шымкент Жұлдыздың қызы. Түсінің бе? Мен 18 жасында звандадым. 18 жасында званда папаға айттым. Папа, сен мен естіп атсын ба дегенде, папа мен мойындады. Мойындады мен әкем. Медет, сен ба деді. Мамам қалай деді. Мақсуда қалай деді. Оның бәрі жақсы. Мен айттым, менің мамам дедім, күйігі шық бетті анам деді. Сол кезде, датау жылады ол. Мен де жыладым. Екеміз телефоннан жыладық. Бірақ кеші мен, кеші маған дедім. Шымкентке кеші мен ап кетші дедім. Алматыға ап кетші дедім. Сол одан кейін 25-те звандадым. 25-те де кемеді. Одан кейін өліп қалып дедім маған. Бұл, со мен не қылам менен? Сен неге өзің бармадың? Өзің неге бармадың деген сауалды қойып жатыр, е? Мен не үшін кемедім дейсіз бе? Потому что мен квартирада тұрам.
мен қиын жағдайым. Менде квартира 15-20 мың теңге тұрып. Егер сен жаңа өзің сөзіңе сенетін болса, әкең сені іздеп керек етеді болса, ачуым мен мың теңге болады. Ачуым мен әкем келмейді. Жоқ, мың теңге кетеді автобусқа. Әке мың теңге төлеп күтіп алсын, мен барам дейтін болсам, жоқ, әкең шығады сені. Әкем мені күтіп алам деп айтқан жоқ. Во-первых, сен сұрамасаң қалай айтылады ол? Мен сұрадым. Әке күтіп аласың ба? Әке, папа дедім. Күтіп аласың ба дедім. Ол күтіп алмаймын деді. Күтіп алмаймын, мен жағдайым жоқ деді. Мына үш баласы, үш ағайынды баласы. Олар бір ана, бір әкеден туылған. Түсініп атсыңдар ма? Ол менің ағаларым боп келеді. Әке жағымнан. Шеше жағымнан емес. Медет, сөзіңді бөлейін. Сен өзің бара алмаған, әкең жете алмаған жерге біз өзіміз барған едік, журналистер. Қазір экранға қарайықшы. Қарайық. Бұл небәрі 900-ге тарта тұрғыны бар Алмалы қауылы. Медеттің айтуынша ондағы Ленин көшесінде оның әкесі тұрады. Алайда картада коммунистер көсемінің есімі берілген көше жоқ болып шықты. Медеттің әкесін табу үшін біз ауылға барып, алмалықтардан көмек сұрадық. Мы разыскиваем одного человека. Вы не знаете, да? Вообще не знаю, даже не слышала даже. Нет, я тоже не знаю. Вы с братом да, здесь жрет? На жакта. А, блин. Там мы все? Грушевая до тропки. Блин, а стиндер, грушевая до тропки. Грушевая до тропки. Я? Джолдас на тропки тоже. Я? Көрші сияқты. Бастайын көмектесі отырады, қолын үшін тегізі отырады. Келіндері бар, келін түсірді недавно. Сол үйде мал сайды, сүйер. Міне, қараш, шын айтқан кезде табу, жету, бару қиын емес екен. Көршілерден сұрастырсақ, үйін табуға да мүмкіндік бар екен. Неге Медет өзің бармадың? Менің жағдайым болмады, мен сай айтып отырмын квартирада. Я ақша проблема болып тұрған. Мен квартирада 15 мың, 20 мыңда тұрып отырмын. Түсін тұрмын, Медет, енді көз алдыңа елестетші, сенің әкең қандай? Сен өзіңнің әкеңе ұқсайсың ба? Өте қаттысың, мен білім. Мен білім, білім. Әкең келет деп ойлайсың. Я, өте мен көпем, ксера көпем. Көзіңде, мұрныңда. Ол жағын мен ешқандай не қылмаймын. Сен маған айтшы, әкен қандай енді? Мен әкем өте жақсы. Ал адамгершілігі қандай? Өте мұн адамгершілігі. Нанысыз просто ол үйленіп қойғаннан кейін, бірінші әйелін алып қойғаннан кейін, енді амал жоқ қой, амал жоқ. Қалай не қылады мен? Бірақ мен әкем кешірдім. Мен әкемді өте жақсы көрім. Өте сыйлаймын мен әкемді. Мен әкемді көргім келеді, құшақтағым келеді. Медет 32 жыл бойы көрмеген әкесімен жолығалама. Осы уақытқа дейін әкесі бауыр еті баласын неге іздемеді? Бұл сұрақтардың жауабын жарнамадан соң білесіз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Өзінің әкесін іздеп шарқырып отыр. Жағдайымыз түсінеміз, бауырымызға Алла жәрдем болсын. Мен екінші әйелден туылған, тоқалдан туылған болып тұрмын мен қазір. Ендеше бүгін студиямызға әкеңді шақырайын. Медеттің әкесін асарлақтатын студиясына шақырамыз. Мен ұрзамын, мен жүрегім қаз орнына түсті. Бес бүрек әкенің негесіз туған ұлына деген сағынышы қандай? Жарты ғасырдың төңірегінде уақыт өткеннен кейін әке мен бала табыса алады ма? Дәл қазір осы сұрақтардың жауабын білетін боламыз. Я 87-го года. 87-го года. Я когда родился, я когда вырос, да, и получается, папа, когда мама хотела аборт сделать, папа... Қарсы болған ғой, е? Қарсы болды. Құмбат сарапшылар, қалай ойлайсыздар, Медеттің 33 жылдан кейін өзінің әкесін іздеп жатқанын дұрыс деп бағалайсыздар ма? Егер әкесі 33 жыл бойы өз іздеп келмеген болса, қандай ағалық, әкелік кеңес берер едіңіздер? Бұл жерде әкенің де сапасы әртүрлілері бар ғой. Сапалы әке бар, сапасыз әке бар.
моральдық құндылықтар қалыптасқан, немесе қалыптаспаған, қалыптасқан күннің өзінде де өмірінде қате жіберіп алып, өмір бойы өкініп жүретін әкелері бар. Енді бұл жерде сонда бір картинаны көріп отырмыз. Енді әкесіз өскен ұлдарда... Әкесі өстім мен. Шын әнде көмектесі үшін келіп отыр. Атамышты, менде үш әке болды. Білесіз ба? Үш әке. Ол кімдер? Демек, үш рет шықты ма, күйеуге сенің... Күйеуге мен шешем үш рет шыққан. Үш рет мен неғып болған. Үш рет мен жек көргім. Жаңа сен сөзінде айттың ғой сен, ешқандай шешем тұрмыс құрған жоқ дедің ғой сен. Мен тұрмыс құрмағанда емес, ол гражданский брак, понимаете, гражданский. Просто они там находились вместе. Сонда өгей әкелерінен бір... Я, өгей әкелерім, ешқандай бала болған жоқ. Ернар аға, жалпы сіз өзіңіз қалай бағалатын едіңіз? Егер ұлы өзінің әкесін іздеп жүрсе, бүгінгі бағдарламаға келуі, соның бір алғашқы қадамы деп бағалай аламыз ба? Енді Абай бабамыз айтады ғой, адам баласының ішіндегі дерт я сөзден, ауыздан сөз боп шығады, я көзден жас боп шығады дейді. Сондықтан да бауырымыз өзінің дертімен егіліп отыр, өзінің әкесін іздеп шарқырып отыр. Жағдайымызды түсінеміз, бауырымызға Алла жәрдем болсын, жәрдемші болсын. Енді әкесі өзі демеген болса, баланың өзінің туған әкесінің іздеуі бұл енді табиғи нәрсе. Сондықтан да бауырымыз әкесімен көрісіп, әңгімелесіп, шүйіркелесіп, дегенмен де әке ғой, әкенің орны қашанда өмірде бөлек. Сондықтан да адам баласының әкесі болып, басқа ештеңкесі болмаса, ол ештеңке жоғалтпайды. Бірақ барша нәрсесі болып, әкесі болмаса, ол үшін өте қиын. Сондықтан да бауырымыздың әкесін іздеп баруы, іздеуі, шарқыруы, бұл енді былайтын кезде адамгершіліктің белгісі. Сондықтан да әкесі өзі келмеген болса, бауырымыз іздеп жатса, бұл енді жамандық жасаған адамға жамандықпен жауап қайтарылмайды негізінде. Сондықтан да кезінде Мұхтар Әуезов бабамның айтқан сөзі бар. Сені қапқан итті сен қапсаң аузыңның не қасиеті қалады. Сондықтан да біз адам ретінде бізге жамандық жасаған болса да оған жақсылықпен жауап қайтаратын болсақ, сол кезде біздің парасатым, пайымымызды көрсетіледі. Сол үшін де бабамыз да айтады ғой, жақсылыққа жақсылық әр адамның ісі, жамандыққа жақсылық ер азамның ісі дейді. Сондықтан да бауырымыз міне іздеп отыр. Сондықтан да бауырымызға жеңілдік, сабыр, төзім тілейміз. Сондықтан да аман сен тауып бір мәмілеге келіп тіл табысады деген үміттеміз. Рахмет, рахмет. Медет, сен өзің айтып өттің қазір ғана сөзіңде, әкемнің басқа отбасы бар деп. Иә. Yeah. Олар сен туралы біле ме? Мен туралы білгенде ортаншы менің іні ағам. Інім болғанда бұл жерде мен екінші әйелден туылған, тоқалдан туылған болып тұрмын ғой мен қазір. Түсініп отырсыздар ма? Иә, түсініп отырмыз. Тоқалдан туылған. Бәйбіше біле ме екен? Бәйбішенің балдары біле ме? Бәйбіше білмеген оның алдында. Білмеген. Кеше сіздер ал бәйбішенің балалары? Балалар, үш баласы бар. Үшеуі де біле ме сен туралы? Үшеуі туралы біледі, мен туралы. Бірақ олар маған отказывать етіп отыр. Неге? Білмеймін. Сенімен араласқысы келмейді? Араласқысы келмей жатыр. Ортаншы, жаңа ортаншы ағамды менімен араласқан. Постоянно араласты. Сонда араласқанда не дейді? Ол менімен араласқанда, бірақ ағам дейді ме? Інім дейді ғой енді. Мен інісі боламын ғой. Мен ең кішкентайым ғой. Ең кішкентай. Бұлар үшеуі үлкен. Түсініп отырсыздар ма? Ақша беріп көмектесе ме? Ешқандай ақша да көмектеспейді. Ақыл кеңес беріп дегендей. Ақыл кеңес дегенде қандай ақыл кеңес? Бұлардың әшейін просто сөйлеген сөздері ғой болды. Қалғаны типа моральный жақсы бол, адам бол, Шымкенттен сондай бол, анамна. Иә, жарайды. Сен бәйбішенің отбасы жөнінде қазір ғана айттық, сөз болды. Экранға назар аударайық. Біздің журналистер сол сенің әкеңнің тұрып жатқан үйін де, отбасын да тапты. Менің бұл мен танымаймын да, мен білмеймін да. Мен осы үйленгенім, мен ол кісіні вообще көрген емеспін. Бұның кісінің екінші несі бар екен, сізден жаңа жүрегім нетіп қалды. Түк өте түсті. Алмай мен әкем. Біз ондай балалар білмейді даже. Жоқ, Медеттің айтуы бойынша сіздер ортан құлдарыңызбен сөйлесем дейді. Иә, иә. Араласып, сөйлесіп, хабар берісіп. Мен қартайғанда тура осындай боламын. Сосын. Ол маған ештеңе деп айтқан жоқ ортаншы бала. Енді айтпады ғой. Қараш, мынау сөйлеп тұрған әйелдің жанында тұрған кісі сенің ойыңша кім болуы мүмкін? Менің әкем ба, білмеймін ғой енді. Әкеме ұқсайды. Ұқсай ма? Иә, ұқсайды шынында. Ұқсайды. Ұқсай ма, қымбат сарапшылар? Ұқсастығы бар ма? Сен өзің көргенсің ба оны? Мен көрмеген. Ешқашан көрмегенсің. Суретінде көрмегенсің. Контакта. Контакттың несінеші? Досымнан. Қазір мен саған номер беремін дедім ғой. Сол менің досым, мен жылап соны іздегенмін.
2015 жылы өліп қалды дегенде. Өліп қалды деді ғой маған. Медет, айтшы, қазір экранда көрген кісі сенің әкең болса. Типа ұқсайды. Типа ұқсайды. Ну, я точно не говорю, что она он прям похож деп айтпай. Ал ішкі сезімің не деп тұр? Ішкі сезім ауырып отыр. Я сердце сейчас прям болит, болит. Я очень переживаю сейчас в данный момент. У меня сейчас я просто не показываю. Орысша айтқанда не показываю. Просто ішкі сезім. Мен сені түсініп тұрмын, жарайды. Енді сабырлықтан. Қымбатты Ділда ханым, айтыңызшы, егер бала мен әкесі бір-бірін 33 жыл бойы көрмеген болса, араларында әке мен бала арасындағы бір сезім, махаббат, құрмет болуы мүмкін бе? Енді бұл адамның санасына, имандылығына байланысты әбден болуы мүмкін. Жақсы қарым-қатынас орнап кетуі де мүмкін. Бірақ бұл жерде әкесіз өскен баланың ішкі жан дүниесінде өмір бақи аңсау, қалау, қолдауды күту, және өзінің әлсіз кезінде қуат беретін адамды іздеу деген бір қиналған сәттерінде болған кезде өзінің амалсыз, дәрменсіз, қолынан іштеңе келмейтін сезімді үнемі сезініп отырады да баланың психикасы бұзылады. Осыдан негізі отбасында әкенің беретін өзінің функциясы бар, өзінің атқаратын ролі бар, және балаға беретін үлесі бар тәрбиесінде. Міндет түрде, оны қандай мықты шеше болса да бере алмайды, оны қандай басқа тума-тус болса да бере алмайды. Бұл жерде сол мәселенің, кертіліп қалған мәселенің көрінісі. Рахмет, Ділда ханым. Айтшы, қай кезде сен әсіресе әкеңді іздедің? Қай кезде ол саған қажет болды? Есіңде ме? Есімде. 15-16 жаста, когда подружка возраст болған кезде, мен қатты іздедім. 18 жасында қатты іздедім. Неге, неге, не сұрағың келіп еді әкеңнен? Папа, қайықтасың сен? Қайықта мен, мен не үшін тастап кеттім? Не үшін мен сонша не қылды? Хотя бір рет келіп, әшейін құшақтасаң, әшейін просто мен құшақтап, әшейін мен бетіңнен бір сүйсең болды ғой. Басқа маған керек емес сұрақты айтқанмын. Қандай сұрақтар қойғың келіп еді әкеңе? Айттың осы сұрақтарды қойғың келіп. Ол жерде сұрақтан да бұрын тек қана қолдау күткен ғой. Тек қана қолдау, тек қана мынау бар екендігін деп айту ғой. 15-16 жан, 17 жас деген максимализм болатын кез, подростковый өзінің субкультурасының қатыгездігін көретін кез, мүмкін сол кезде көрген қиыншылықтарында қолдау күткен болуы мүмкін бала. Медет, әкеңді көруге дайынсың ба? Білмеймін, қорқып отырмын. Әкең сен күткендей тұлға болмай шықса ше? Кім білет, кім білет. Егер мені балам деп қабылдаса, значит, жақсы тұлға болады. Осынша 30 жыл күткен адам дегенде, осы уақытқа дейін келген адам, енді басқа адам, жаман адам деп ойламаймын. Мен әкемді өте сыйлаймын. Әкемді никогда жамандыққа қимаймын. Рахмет саған. Экранға қарайық. Практикаға не барып жүргенде кездесіп болды. Талғарды дос нелерінде, подружкаларында. Сол жақта болып, сол біз балаларым барып, сол танысқанбыз. Сол кезде кездесті. Типа отырыс сияқты бұл жерде. Бала пайда болды аралары. Болды. Негізі білесіз ғой оны? Білемін, мен өзім шығарып салған бұл жерде. Ол келмеймін деп кетті. Шымкентке кетті. Сөз беріңізші, келесі қолыңызбен ер азаматсыз ғой, мен ер азаматпын. Медет. Иә. Түсін. Видеода көрген кісі? Иә, мен әкем білем. Сенің әкең? Иә, білем, білем. Түсіндім болды. Ендеше бүгін студиямызға әкеңді шақырайық. Медеттің әкесін Асқар Бархатовтың студиясына шақырамыз. Дүкіл қошеметтеріңізді танысаңыздар. Медет. Өкінішке қарай дәл қазір редакторлар хабарласып жатыр. Әкең әлі студияға жетпепті. Алдағы уақытта жетер деген үмітіміз бар. 33 жыл күттік. 33 минут күтуге әлі шамамыз жететін шығар деп үміттенейік.
Ең басты медет менің ойымша сен мойымауын керек. Өйткені ағаларың, інілерің саған әкең өлі деп айтқан болса да, әкең тірі екен. Бұл ең бастысы шығар. Ең бастысы, ең бастысы. Мен ұрзамын, мен жүрегім қазір орнына түсті. Әкең тірі, мен құттықтаймын. Тірі, Құдайға шүкір. Әкем, менің әкем. Әкең мен қауышқаннан кейін өмірім қалай өзгереді деп ойлайсың? Білмеймін, білмеймін. Әкем не істейтін? Әкем бірақ пенсионер адам. Ол маған не үшін істейді? Не істейді? О жағын мен білмеймін. Бұл жерде әкеде маған бірдеңе істеу күтудің өзі. Құдайға шүкір, мен егер удостоверениемнің бәрін жақсылап жұмыс істейтін болсам, мен әкеме өзім көмектесем. Құдайға шүкір. Әкемді, Құдайға шүкір, өзіме алып келдім. Өз көзімен көрмесе де, кейіпкеріміз 32 жылдан кейін туған әкесінің тірі екенін білді. Мұның өзі үлкен бақыт. Медеттің біз білмейтін тағы қандай құпиялары бар. Мұны жарнамадан соң білеміз. Маған жеке өмірің жөнінде айта аласың ба? Әйелің бар ма? Гражданский брак, менен үлкен, өте 68 жылғы. Зәуре, бізге сенің анаңмен құрдаспын деді. Демек, сенің қанша жас анамызбен жасты адамға сіз деп сөйлегенбіз біз. Медет, Зәуре қазір ғана өз сөзінде сені нәзік деп атап жатты. Сен келісесің бе осымен? Медет, бізден не жасырғысы келеді? Талай жылдар бойы сыр сандықта сақталған құпияның беті ашылады ма? Әкесін табу студиямызға келудің амалы ғана болуы мүмкін бе? Шын мәнінде Медет не айтқысы келеді? Бірге білейік. Медет, өзіңмен жақынырақ танысайықшы. Жоғарғы білімің бар ма? Мен білімім бар, диплом жанып кеткен. Жанып кетті? Удостоверение мен бірге екеуі де жанып кеткен. Қай жылы? Удостоверение и диплом. У меня все сгорело. Өрт болды ма сонда үйінде? Өрт болған үйде. Ал қандай дипломдарың бар еді? Мен дипломым английский языктан өтет. Мен мұғаліммін, ағылшын тілінен. Яғни халықаралық тілдер және қатынастар институтын бітіріп отырсыз? Иә, халықаралық университетті бітірген мен, Құдайға шүкір. Осы орайда бір сұрақ қойым келді. Жұмыс жасауына не кедергі болды екен бізге, бұл жерде медетке? Яғни диплом бар болса, жанып кетсе, қазіргі таңда барлық ақпараттар дамыған кезде оны қайтып қалыптан келтіру қатты қиын емес. Иә. Енді университет болмағаннан кейін қалай болады? Ол тегін дайындалды, тегін саған, обратно восстановление дейді орысшада. Қайтадан жасату, ол тегін. Медет, ондай болса былай келсек, осы бағдарламадан кейін біздің саған көмегіміз болсын. Біз Халықаралық Қазақ Түрік Университетіне сұрау жолдап, сіздің дипломыңызды қайтаруға атсалысатын боламыз. Маған жеке өмірің жөнінде айта аласың ба? Әйелің бар ма? Әйелім бар. Үйленгенсің ғой? Әйелім болғанда ол гражданский брак, менен үлкен, өте 68 жылғы. Астарлақат бағдарламасына жолға шыққан кезде Медет бізбен бір әйел хабарласты. Өзін сенің әйеліңмін деп танысты. Зәуре, ондай болса Зәуремен танысайық. Зәуренің Зәулім сарайдағы негізгі шаруасы осы. Шымкенттегі мейрамханалардың бірінде еден жуат. Енесімен құрдас келіншек, мен Медеттің махаббатымын дейді. Қалай жасы ғармайды. Мен маған сенім. Сондай сұралшы, өмір сұрбатын. Я жасы ғармайды, мен жасы ғармайды. Медет меған жағып күйу месебінде ғой. Мен Медетпен 2008-де танысқам. Содан бері бірге жүріп кәдіміз. Жүріп қанда? Енді бірге тұрамызда, кәдімді семейінде ретінде. Бірге тұрамызда, бірге жатамыз, бірге тұрамыз. Оны бәрі біледі, оны туған тосқандарды біледі. Менде туған тосқандарын біледі. Араларыңызда бала бар ма? Арада бала жоқ. Кезінде болған, бірақ ол мен онда тосқандарымын ұялып, алдырып тастаған. Алдырып тастаған. Вот. Медет, айтшы, Зәуре сені қатты жақсы көрем деп отыр, ал сен ше? Енді мен айтам, мен қалай болады? Мен бұлай жақсы көрем, да? Қалай. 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 Басқаша? Қалай айтады, средний жақсы көрем дейді ғой. Зәуре, бізге сенің анаңмен құрдаспын деді, демек сенің қанша жасқа үлкен болып т Үлкен. Қанша жас араларың? Шешеммен жасты. Енді араларың қанша жас? Мен араларымыз екеміздің жасы 18. Қымбат сарапшылар, қалай ойлайсыздар, махаббат жасқа қарамайды дейді. Иә, махаббат жасқа қарамайды. Десек те бұл жағдайда қандай ой қорытып отырсыңдар? Средний махаббат болсын, не мақсат төндірсің? Мен оны өте сыйлаймын да,
сыйлаймын. Просто мен оны сыйлаймын. Мен ол мен үшін өте кезінде өте жақсылық істеген. Түсініп отырсыз ба? Өте жақсылық істеген адам. Содан кейін мен оны өте қатты сыйлаймын. Қандай жақсылықтар туралы әңгіме болып жатыр, Медет? Тәптіштеп түсіндіріп айтсаң. Қандай жақсылық жасады? Өте мен кезінде, мен қиналған кезімде, көшеде қалған кезімде ол көмектесті. Мен мамам қиналған кезде көмектесті. Мен анама да, мысалы өзімнің анама. Менің анама көмектескен адамды мен өте сыйлаймын. Сонда анаңа көмектесіп жүріп, саған құлай ғашық болды ма? Жоқ. Ал сен өзің жұмыс істейсің бе? Мен енді уда сөйлеймін болмаса қартан жұмыс істеймін. Енді шығамын. Сонда сайып келген кезде Зәуре ақша тауып, қазір енді Зәуре ақша тауып отыр. Құдайға шүкір жаңа бақонда көрдіңдер ғой. Бақонда істеп отыр ғой қазір. Енді не дейсің? Медет, сіздің жұмыс жасауыңызға кедергі тек жеке куәлігіңіз бар ма? Только жеке куәлігім. Жеке куәліксіз жұмыс жасауға болады қазанда? Не куәлік? Менде грижа болса, не қалай мен жұмыс істеймін? Қалай жұмыс істеймін? Қарасай, менде грижа. Мен істей алмаймын мен. Грижа арқылы. Ділда ханым, жалпы бұның махаббат екеніне сенесіз бе? Психологиялық тұрғыда қандай сипаттама бере аласыз? Негізі түсінбей көреміз. Махаббат деген түсініктің өзі философиялық түсінік қой. Бұл өмірдің бір керемет кезі, уақыты. Негізі адамды мына бір бірімен қосылғанда, кездескенде бір қызығушылықтары немесе әртүрлі нәрселерге байланысты кездесіп жатады ғой. Сосын жарым жан, қам көңіл өте қиын жағдайларда болған кезде адамның табиғатындағы біреулерге жақсылық істеуге деген өзінің табиғи жаратылысындағы болмысы бар. Сол болмысының сапасы. Бұл жерде ол жас үлкен болса да, бұл жігітке адам ретінде көмектесетін, адам ретінде қарап, одан кейін бұл басқа жағдайларға ауысқан болуы мүмкін. Жалпы сол кезде мені қиын жағдайда далада алғанда көмектесіп, ол маған көп жақсылық жасады, мен оны сыйлаймын дегеннің өзі белгілі бір резонанстың бар екенін көрсеткіші. Біз қазақпыз. Анамызбен жасты адамға сіз деп сөйлегенбіз. Біз қазақ өзімізден бір екі жас үлкен болса да сіз деп сөйле құрметін орнына қойғанымызда жалпы қазақ. Ол бір қайсасқаннан ондай тіршілік болып жатқан білмеймін. Мен жаңа айтып жатыр ғой, менде махаббат жоқ, средне деп жаңа сыйластықтан пайда болған дүниеші. Енді өзі қарайды. Бірақ жаңағы сөздеріне қарадым да, бұл кісіні 2012-де удостоверениеде дипломда кетті дейді да, бірақ мына кісімен гражданский бракта тұрып жатқаныма 10 жыл болды дейді, жаңып кетті дейді. Бір мен ұйқастық таба алмай жатырмын әңгімелерінен. Дым келмей жатыр да бұл дүниеде. Былай дейді, былай дейді. Еден жуады әйел кісі. Еден жуады да ақша табады, 51-ге келген. 33-тегі ер азамат 25 мыңға бір удостоверениесін, 25 мың теңгесін таба алмай отыр деген не масқара ол? Қазақта сөз бар, есектің артын жуды ақша тап дейді, есектің артын жусам да ақшамды тауып алып, документімді істетіп аламын. Менің бір ғана сауалыма жауап берсең, сенің әйелің Зәуренің еден жуып жүргеніне жігіт ретінде, күйеуі ретінде сен намыстанбайсың ба? Өте намыстанбаймын, тоқта. Мен өте жаныма шиді. Өте жүрегім ауырады. Айтқансың ба, қойшы Зәуре, еденді жумайық қой. Енді қайға барады. Мен жігітпін ғой, ақшаны табамын. Мен айттым, мен жұмыс істеймін дедім. Мен жұмыс істеймін. Одан кейін барып анадан шығып кет дедім. Болды, шығып кет дедім. Солай айтқанға қанша уақыт болды? Мен сені еден жуғызбаймын дедім. Мен сені жұмысқа шыққаннан кейін еден жуғызбаймын. Мен еркек ретінде еден жуғызбаймын. Бұл сөзді айтқаныңа қанша уақыт болды? Осы жақында. Жұмыс туралы Зәуренің не дегенін естейікші. Өз аузынан экранға қараңыздар, қымбатты көрермендер. Олар енді қарапайым адамдар, сол іші баса сәл сондай жаңағы андай мінезі бар, андай әрбір андай нерв болып кеткен. Нерв болып кеткен. Сол уже 10 жылдай уақыт болды. Даже 10 жылдан асып кетті десем болады. Жаңағы екеуміз сол бірге жүріп, бірге нағатырмыз. Оның жаңағы мамасы бар, мамасы мен қатары. Нашар семьялары, сонда екеуінде документтер жоқ. Мамасында өзінде жұмыссыз екеуі де. Мен жаңа енді шамам келіп сәлтеп бейіп көмектесем, ол мұндай ауыр жұмыс ол жарамайды. Стройкеге ондай жұмысқа жарамайды. Ол әлсіз ғой. Нәзік келгенде ол. Медет, Зәуре қазір ғана өз сөзінде сені нәзік деп атап жатты. Сен келісесің бе осымен? Мен нәзік дегенде мен грыжамды айтып отырды бұл жерде. Медет, тағы бір сұрақ. Басқа жұмыс қарастырды ба? Жеңіл жұмыстар бар ғой мысалы?
енді ол жағын, енді удостоверение болмаса қалай арасыз? Жоқ, медет бауырым, айта беріңіз. Жаңа удостоверение жеке куәлік қажет емес, жұмыстар бар ғой. Бірақ ауыр жеңіл жұмыстар да бар. Соған барып көрдің ба, сұрап көрдің ба, мен аласың ба жұмысқа? Иә, алдым. Только удостоверение керек деді. Жоқ, жеке куәліксіз алатын жұмыстар бар ғой қазір. Жоқ. Енді маған айтшы, сен өзіңе өзің ұнайсың ба? Конечно, I'm fine. Мен өте жақсы көремін өзімді. Өте жақсы көремін. Жақсы. Ал енді маған айтшы, Зәуре сенімен бақытты ма? Ол бақытта елме? Өте бақытты шығар, білмеймін енді. Енді одан сұрағанда, енді өзінен сұрайық онда, иә? Өзінен сұрайық. Жарайды, біз өзінен сұраған болатынбыз. Турасын айтайын, мақал бар ғой, ауырын жасырған өледі деген. Бұрын бір жерде танысқан кезімізде, енді оның сөзінде ұят жоқ дейді ғой. Ол енді екі күнде, даже күнге айналатын. Ал қазір уже ол арақ ішеді ғой, ол не алмайды, мен жата алмайды. Оны өзі мойындайды. Әлсіз. Менің несін бәрі біткен, гормондарым бәрі біткен, әлсіз. Келісесің бе айтып отқанымен? Келісем. Почему келіспеймін мен? Дина, почему келіспеймін? Потому что, знаешь, почему мен келісем? Почему келіспеймін? Келісем деп отқаным. Потому что, мен қазір күлкімге айтқымға отыр, да? Қазір, на самом деле, она все-таки старше меня. Үлкен сенен. Да, все-таки, бывает же. Барьер болып тұр ма? Барьер болып тұр. Вот оттуда. Вот барьер. Ты сама понимаешь это все. Енді әлсіздігің туралы біраз айтып жатыр. Барып дәрігерлерге қаралдың ба өзің? Да, у меня все нормально, ты не переживай. Біздің студиямызда уролог маман отыр қазіргі таңда. Шын айтқан кезде көп жігіттер мұны мойындай бермейді, бірақ еркектік күш деген өте бір маңызды тақырып бар. Көп жағдайда осыған мән бермей, немесе жасырып, ұялып, айтпайымызда сайып келген кезде ауруды асқындырып алатын жағдайларымыз бар. Бұл күлкілі нәрсе емес. Аға, медетке қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Дина, сен мен әпшем болып келесі. Отбасы болғаннан кейін, ол... Сіз орол кісі ғой? Иә, ол сөзі ұят жоқ дейді, ол әйел адамның ер адам қақсын беру керек негізі. Яғни әйел адам жаңағы бұл жерде өзінің еріне көңілі толмай отыр, былай айтқанда. Бұрын алғашқы кезде екі күнде бір рет, үш күнде бір рет болатын деп айтып отыр. Ол ұялатын ештеңесі жоқ, ол әр ер азаматтың міндеті ол негізі. Бірақ енді 30-да орда бұзатын жігіттердің бұлайынан жарты жолға жетпей өзінің жаңағы еркектік міндетін атқарамауы қазіргі қоғамдағы үлкен проблемалардың бірі. Ішімдік ішу, темекі шегу, осының бәрі еректілі дисфункция дейді қазіргі, соған алып береді, яғни импотенцияның төмендеуіне. Жалпы, медет, балаң, қызың... Құдайға шығып, үш балам бар. Бөпенді сүйгім келеді. Ол бірақ Зәуренің балалары ғой. Ол Зәуренің баласы емес. Ол менің өгей балаларым. Өгей балаларым. Мен саған айтайын, үлкен баласы жұмыс істейді. Мысалы, немен жасы. Бөлек қой енді. Барлығы Зәуренің балаларын барлығы бөлек тұрады. Все, так, скажем. Сені әке деп құрметтейді ме деп сұрап жатқаны? Мен әке деп, бұжын тұрады, менің балдарым деп, кімді айтып отыр сонда? Сол жүрісі бар? Өгей балалар. Жоқ, енді қат анандай мамасының... Көңілдесісің? Көңілдесі деп ойлайды енді. Жақсы көрмейді сені? Құрметтемейді сені? Ұнатпайды. Ұнатпайды. Мен саған сразу айтам. Енді өзімнің туған балам болсын, тұяғым деп армандайсың ба өзің? Құдайға шүкір. Армандайсың ба? Бала сүйгің келе ме? Әке болғың келе ме? Конечно, конечно. Yes, of course. Сондықтан да ағаның айтып отырғаны өте маңызды. Дұрыс, маңызды. Дұрыс айтады. Демек, не істеу керек ең алдымен? Ең алдымен тексерілу керек. Дұрыс өмір сүру керек. Тексерілуінде мен үш әйелім бар, Құдайға шүкір. Не бар? Үш балам бар. Сенің балаларың сенен туылмаған ғой. Ну, туылмаса да, туылған сияқты да. Жоқ, жаңа Зәуре бір сөзінде айтты, кезінде көтеріп, кейіннен алдырып тастадым деді. Иә, екі рет. Ол қай жылдары болды? Ол 2013-15-те сол аралықта. 2013-2015-те? Иә. Дұрыс. Енді әке бол, мен саған тілеймін шын жүректен. Әнекей, ағамыз арнайы сен үшін келіп отыр бүгінгі студиямызға. Әңгімемізді шағын жарнамаға бөлеміз, одан кейін не болатыны маған да белгісіз. Әйтеуір экраннан алыстамаңыздар.
жақты әкем менің анамды алдап кеткен. Қамат деген ағам мен өтірік айтты ғой маған. Сонда не дейді саған? Өтірік деді. Өзінің әкесін іздеп шарқырып отыр. Жағдайымыз түсінеміз, бауырымызға Алла жәрдем болсын. Мен ырзамын, мен жүрегім қазір орнына түсті. Маған жеке өмірің жөнінде айта аласың ба? Әйелің бар ма? Гражданский брак, менен үлкен, өте 68 жылғы. Бүгін біздің студиямызда шымкенттік Медет Сәкенов 32 жыл бойы ол өз әкесін іздеп жүр. Туыстары тірі әкесі өлі деп беттері бүлк етпестен осы уақытқа дейін айтып келген. Алайда астарлы ақиқат мұның бәрі өтірік екенін анықтап берді. Экранға назар аударайық. Нағашыларым қолында өстім. Атам бар еді, әжем бар еді сол уақытта. И нағашым бар тұғын. Мамамның жалғыз інісі. Сол жерде үйленген тұрмын ол уақытта. Кейін үйленіп ажырасып кетті да ол. Сонымен жаңа жерде әптен ішетін тұрмын. Қатты ішіп кетті. Кішкентай кезімде датау жүрегім ауырып қалған мен. Датау қорқып қалған мен. Маған керек емес ол нағашым. Араласатын едім. Егер мынандай зорлық, зомбылық істемесе, оның алдында мен араластым. Мен оның жоқ демеймін. Араластым. Бірақ бұл қоймайды екен өзім. Ішіп алса болды. Қолын жұмсай береді. Ішіп алса болды, қолын жұмсап маған ұрық зорын көрсетеді де маған. Медет, сонда кім сені зорлады? Менің нағашым болады ол. Жасың қаншада еді ол кезде? Жасым кәдімгідей 14 жасқа дейін ғой. Қай жерде болды ол? Жұлдызда. Сол кезде менің мамамның жалғыз інісі бар. Жалғыз інісі. Жалғыз інісі ол кезде жаңа үйленгеннен ажырасып кетті содан кейін. Сол кезде ұруды бастады ғой. Мен ұстап алды, тұр анау мына жерде тұрған талдың бит лақтыр жер. Мен кішкентаймын ол кезде. Кішкентай, 6 жастамын. 6 жаста алды да мен тура талдыға лақтыр жер. Сен қазір сұхбатта зорлық туралы айтып жатырсың. Не зорлық? Нағашыңның зорлық зомбылығы қайталанды ма? Қайталанғанда тағы қайталанды. Өзің төбелесе аласың ба? Нәзікпін ғой, қақтан төбелесем. Неге нәзіксің? Білмеймін нәзік екенін, қақтан нәзік. Сондай туылғанымды енді. Ділда ханым, айтып жүресіз бе, өзінің нағашысынан зорлық зомбылық көрген баланың психологиясына бұл үлкен соққы болар? Әлде ол сезіліп тұрады ма, мысалға, іс қимыл жүрісінде айтып жатқанында? Мына санамыздың түбінде біздің миымызға өзіміздің есімізде жоқ заттардың көп нәрсе сандық сияқты жиналып жатыр ғой. Болған нәрсенің бәрі, жағымсыз нәрсенің бәрі ұмытылып қалса да, ол ар жағымызда ол бар болып тұрады. Сен нең бар екен да, мен түсінгенім бір андай не бар да, қалай айтсам болады. Бір, мен гіржан бар, все, мен істемеуім керек. Мен нәзікпін, былай жүрім керек. Ол сен ер адамдың ер намыс қайда сенде? Намыс қайда? Жоқ, маған одас беріне керек. Жоқ, одас беріне сіз бағанан берсе ана айтып отыр. Одас беріңіз, любой жерде жұмыс табылады. Біреудің шөбін шауып берсең де, біреудің кесін краскілеп берсең де табылады ол. Иә. Еркек намыс қайда сенде? Сен бағанан бері бейті отырсың, бейті бір түрлі адамдар сияқты. Сен есің дұрыс адамсың ба, сен негізі өзі? Жоқ, бұл жерде мен ойлаймын, кешіресіздер. Негізі бұл жерде мына адамды ортаға алып жан жақтан жабылғанымыз ол дұрыс емес. Бұл қоғамның мүшесі бұл мінеке. Біз осы міне біздің бала шағамыздың арасында жүрген адам. Өмірдің шындығы. Сондықтан бұл жерде бәріміз алып, конечно, оны табалай беруімізге болады. Бұл жерде қолдау көрсетіп, керекті органдарға хабарласып, белгілі бір әркім өз деңгейінде осы адамның адам болып кетуіне әр қарай дұрыс орын тауып, мына арағын қойып, өзінің сана сезімін дұрыстап, әр қарай мақсат қойып, үлкен өмірге, өмірдің жақсы, өмір деген керемет. Вот действительно керемет өмір. Сен сол керемет өмір сені де күтіп тұр. Бірақ оған сенің өзіңнің өте көп қажеті құлшыныс жоқ, қайрат істеу керек. Тек на уровне желания қалмау керек. Ернар аға, өзіңіз ағалық кеңесіңізді білдірсеңіз. Баршамыздың әрқашанда мүмкіншілігіміз бар. Сондықтан да адам өзін бірінші өз-өзін жеңу керек, сосын басқа жеңістер келеді. Сондықтан да үмітсіздікке түспей, қолдан келгенше тырысып бағу керек. Шыдамды болу керек, төзімді болу керек. Әр күн адамның өзінің өмірі күрес. Баршамыздың өмірімізде қателік бар, кемшілік бар, бөгет бар, соның бәрін аса білу керек. Сондықтан да бауырымызға Алла жәрдемші болсын. Медет, әкеңді көргім келеді ғой. Көргім келеді. Өте көргім. Өкінішке қарай біздің редакторлар әлі де хабарласып жатыр әкеңе. Келмейді, білемін, келмейді. Келмейді. Келмейтінге ұқсайды. Неге?
Ішкі сезім не дейді? Потому что ағам жібермей қойды. Сол үшін кексі келмей жатқанды. Десек те біз саған қазір уәде бергеніміздей әкеңнің телефон нөмірін және мекен жайын берейік. Өзің барып амандасарсың. Барам, амандасарсың. Қымбат студия. Рахмет. Медет, менің қолымда, мынау конвертте, сенің әкеңнің телефон нөмірі жазылған, және ол қазір тұрып жатқан мекен жайы бар. Білемін ғой. Баруыңа, табуыңа мүмкіндігің бар. Барасың ба? Барам, барам. Мен әкем сол үшін келдім ғой. Әкең осы бағдарламаны қазір көріп жатыр. Иә, көріп жатыр. Не айтасың? Не айтамын, әке, мен сені өте сағындым, іздеп келдім осынша қанша жылдан бері. Енді осы уақытқа дейін неге өзің мен іздемедің? Мен білмеймін, білмеймін. Бірақ бәрібір мен сені жақсы көрім. Әкең үшін өзгергің келе ме? Ау? Өзгергің келе ме әкең үшін? Өзгергім келеді. Негізі адамның тағдыры өзінің қолында. Ең басты сенде ми бар, сенде жүрек бар. Аяқ қолың жұмыс істейді. Демек, барлығы да өз қолыңда. Сенің өмірің өзгере алады, мен сенем. Ал сен сенесің бе? Мен де сенем. Ал келістік онда. Өмірді өзгертеміз? Өмірді өзгертеміз. Басқа өмір бастайықшы. Басқа өмір бастайық. Жарайды, әкең қуанып мақтан құсын. Сондай бір дәрежеге жетейік. Мацарушылар, бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмамдасақ, айтар ақыл ойларыңыз бар ма? Адамда төзім болса, сабыр болса, оның бәрін жеңеді. Жаңағы медетке айтарым, жаңа жеке куәлік, бел, ол жаңа грижа, ол тек сылтау ғана. Сен өрің артқы өміріңе бір сал қарап көрсең, өз сен артыңа қарасаң, әкеңнің тура жасап келе жатсың сен. Әкесі жауапсызды қарады ма бұны? Білмеймін, мүмкін жаңа әкесі бір басқа жағдай болған жоқ. Дегенмен де, қоғамда бар дүние, қоғамда қазір дерті, қызды тастап кету, әйелін тастап, баласын тастап кету. Расымен де қоғамдағы бар ақиқат. Жігіттің бірақ намыссыздығына ғана, жауапсыздығын сезінбей ғана. Мен айтар едім, біздің медет сияқты азаматтар осы жерде тепсе темір үзетін кезде боздап жылап отырмас үшін ер азаматтар да әйел заты да өздерінің арына, намысына, болашағына істеген қылығына жауапкершілікпен қараса екен. Жауапкершілікпен қараса барлығы да реттелетін нәрселер. Бұл жерде тұрмыстық жағдайдың да реттелуі жауапкершілікке байланысты. Адам баласы, қыз бала болсын, ер бала болсын, бір тастап кеткен әкесіне өзін мойындатып, өзін жалпы мен мынандай нәрсеге жеттім әке, сенсіз ақ деп әкесін іздеп, әкесі өз баласын іздеп келу керек. Мойындату керек бірақ әкесіне, өкіндіру керек әкесін. Осындай баланы тастап кетіппін ғой мен, қолынан бір нәрсе келетін. Сенде ондай амал жоқ. Сен өкпелеуге дейін құқығың жоқ. Медет, бердақтың айтып отырғаны, әттен қолымды кеш сермедім деп әкең айтса дейді. Сені көріп, ер тұлға, Қазақстан елі бәріміз мақтан ететін тұлға бол. Сол кезде әкең әттеген ай, неге мен осы баланы тастап кеттім? Неге 30 жылдан астам уақыт бойы бұлай құшағыма қысып бетінен сүймедім деп өкінсін деп айтып тұр ғой. Соны жеткізбек Жарайды, ондай болса бағдарламамызды тәмамдай, қымбат сарапшылар, қымбатты көрермендер, медет, барлықтарыңызға көп рахмет. Мен бүгінгі бағдарламаны мына бір өлең шумақтармен аяқтағым келіп тұр. Тыңдай енді, өкінбе, өкпелеме бүгініңе, өмір-өмір болмайды түңілуге, мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып, хақың бар жүгіруге. Сау болыңыздар.